Еуропамен алыс берісті ұлғайтып, еліміздің экспорттық әлеуетін арттыратын Жезқазған сексеуіл бейнеу темір жолы келер жылы пайдалануға беріледі. Ғасыр жобасына баланған құрылыстың бірінші кезеңі аяқталып, қазір екінші сатыдағы шаралар атқарылып жатыр. Яғни шойын жолдың бойынан орын тебер 13 станция мен 30 бекеттің құрылысы қарқынды жүргізілуде. Темір жол толықтай іске қосылғанда сексеуіл кенті ірі логистикалық орталыққа айналмақ. Жезқазған бейнеу темір жолының жалпы ұзындығы 988 шақырым болса, соның 547 шақырымы Жезқазған мен сексеуіл арасын жалғайды. Яғни 13 станцияның жетеуі, 30 бекеттің 18-і Қызылордаға тиесілі. Қазір осы нысандардың құрылысы қарқынды жүруде. Жоба толықтай іске қосылғанда 15 мың адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Сол үшін сексеуіл кентінде жұмысшылардың әлеуметтік мәселесін шешу мақсатында бірнеше тұрғын үй салынып жатыр. Балабақша бой көтеруде. 38 екі пәтерлі үй бар, және 280 орындық балабақша құрылысы басталды. Құрылыс аумағында тағы да спорт алаңы болады, жылу қазандығы бар. Қазіргі мақсатымыз 15 үйдің осы биылғы 6 айлыққа дейін 15 үйдің кілтін тапсыруға дайындық жүргізіп жатырмыз. Осылайша құлазыған далаға жан бітуде. Елдің шығысы мен батысын тікелей байланыстыратын магистраль Каспий мен Кавказ арқылы Еуропаға шығуға мүмкіндік береді. Қазақстанның орталық өңірінен жөнелтілетін жүктің батысқа, одан әрі Еуропаға тікелей шығуын қамтамасыз етеді. Яғни қазіргі тасымал қашықтығы 1200 шақырымға дейін қысқарады. Мәселен, қазір Қытайдан шыққан жүк Ақтауға дейін 50 күнде жеткізілсе, бұл жолмен 16 күн ғана қажет. Мамандардың айтуынша, жаңа жолдың арқасында жылына 21 миллион тонна тауар өткізеді. Жолаушылар үшін де бұл темір жолдың маңызы зор. Қазақстан темір жолы компаниясы 20 миллиард теңге қаржыға ендеп отыр. Оның ішінде 3 миллиард әлеуметтік салаға. Сексеуіл станциясы үлкен тораптық станцияға болады. Болашақта мына транспорттық логистикалық үлкен орталық құрылады деп отырмыз. Экономикалық өсімге бір үлкен серпіліс береді деген осындай бір үмітіміз бар біздің. Көлік инфрақұрылымы индустриялық экономика мен қоғамымыздың тамырына қан жүгіртетін жүйе екендігін елбасы биылғы жолдауында баса айтты. Яғни сапалы заманауи магистральдарсыз дамыған ел болмайды. Бұл орайда Жезқазған бейнеу темір жолының ел экономикасын еселеуге ықпалы зор болатыны даусыз. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.